Перзентханаға келдік. Түздің қыздары бар. Иә. Сол состав біздің қыздары. Бұл не жиын? Не жиналыс? Жиналыс? Не жиналыс? Роддом пати. Иә. Жоқ, кім босанды? Кімді шығарып алайын деп отырсыз? Бау берік болсын. Динара Абдуллина. Яғни Сәбит Әбдіхалықов ұлды болды тағы да, иә, білесіздер ғой. Ә, мінекей. Иә, Елубайын шығарып жатырмыз, мінекей. Достар жиналып жатыр, құдайға шүкір. Ә, иә, не дейсіздер? Иә, Елубайға. Міне, Елубай досымыз, досымыз. Иә, құдайға шүкір, Мұқағалидың өзі айтқан ғой, 21-ғасырдың құрдасымын деп. Сондай мына дүниеге келіп жатқан біздің Елубайымыз, біздің досымыз, құдайға шүкір, ұрпақтар өсе берсін. Әмин, әмин. Сәбит, Динара, бауы берік болсын. Ай, бәрекелді, міне. Нағыз достары. Иә, үзеңгілес достары келіп жатыр. Иә, бәрекелді. Құтты болсын, бау берік болсын. Мына үлкен ағасы, міне. Ағасы.